Ол татар эстрадасының «Йылдызлар фабрикасы» ТНТ каналының туры эфирында «Койнар хит» программасы. Биреде яңғыраған татар жырлары үшін халық өзі тауыш бере. Хазір Ләйсән Ғимаева жырлай хәм аның үшін тауыш берушілерді бірме-бір орта башлады. Шулай тізіле де енді жүр хәм аны башқарушыларының рейтингі башта атаның ең популяр жүрін сойлайлар сыңынан ойныққын. Премиеге ісі ең-еңнәргіне шығарыла. Олар енді белгілі, хәзір репетицийлер. Россия хам Татарстаны холық артисты Венера Ганиева Былғар радиосы милли музыка премиясын быйыл 4-ші тапқыр алашақ. Татар эстрадасы мэтры тамашашыны мұңлы таушы білен иркәләуден тыш еш талантларыны да сәхнәге мінгізе. Укушысы Азат Абитов мұнда 2-ші мәртебе қатнаша. Жауапсыз мәхәбәт жыршысы деп танылған еш артист быйыл кім-кімні ғафу итәр жырын башқарашақ. Кім бүген шулай сағына. Шақшақсылар білен бір сәхнеде шығыш жасағанда бірінші әнді ұқыңландыра. Бік көп әбірлерге үйренірге бұла. Сәхна үйірішін, неші көзін мәтірлер тұта екен сәхна дәймі. Ешлерге ол бік файдалы, мұндай проектларда бірге жырлау. Хәм енді бұл проект енді нәрсесі білен айрыламында. Әлбәтті ешлерге де иқтибар етілі. Әләкін арбалан түшіріп қалдырмайлар, ұрта бұйын жыршыларын. Сыйфатты жырлар популяр башқарушылар. Былғар премиясы тонтанасы сыйфат яқлы. Шоңа да лауреатлар Сәнғәт Советі аша ауза. Мексим Бартуфтиден бұл әзімет әлі. Әріз айсылық хулиганар үйден матикасын. Зауқыр кемлерден матур иттіріп, бейрамге келелер, кешеге келелер емі. Хәм енді біз де өзі-бізіне мені шул ролге кіріп, өзі-бізіне неші кірік енді шулай зауқылы, матур, тәртіплі, оқылы етіп, сәхнәге шығарға тейш болабыз. Менің күлмек болашақ Шамахат үсті. Ол шымды тіге глубокий дейді бізінде, терен Шамахат үсті. Сәхне түсі матур, елтырап тұратырған. Әмі түп мәселе ол әлбәтті сценарий. Сюжет линиз әлбәтті бар. Өзіншелігін кетірге тұрышабыз. Барсын дейтіп тірсем, сірі қалмаз. Ләкін көп кіне қоршылықлар қойыла. Шынки бүгінгі заман, сәңғатіне, жырға. Жырға мінәсәбәт шылай оқы. Шығырлерге, оларына ижат етушілерге. Татар дүниесіндегі премиялар тарихында продюсерларына белгілі бөттік. Шынки әлі мұңаршаларының үші бірді белгіленмәген еді. Бұйылда біз тағым бір өзіншелікті номинация кірдік. Ол аранжировка ұстасы, ең яқшы аранжировка ұстасы. Шынки жырның оңышы көбіш рақта мені аранжировка дарында тұра. Біргіна сифат болға тиеш бұл яқтан музыкада әлбәтті ол жыр, ол музыка плагиат болға тиеш тұр. Қарап ұшыңа шаған, қарап ұмаңа шаған бетерлі деп деге әйтерлі болмасын. Татарстанның қан Башқұртстанның қолық артист Айдар Галимов та тамашаға әзірленіп ері. Бұ күнлерді ол Қазанда концерт қоя. Тамашашы білен жанлы оралашу премия алдынан қымаша өйтмәзді. Былғар радиосы іштірған тамашаға жүршінің үміті зор. Зор география, зор аудитория. Мұнда бет радио да бар, мұнда бет яңа ғасыр телерадиокомпаниясы. Біздің шетте яшыған милләттәшләр үшін ол бигрәк тә бик қадірлі, бик яқын, бик керек. Шуңа күрә онда өткәрелгән барлық фестивальләр, алар енді зур аудиторияға барып шыға дегенін аңлата. Былғар радиосы милли музыка премиясын тапшыру тантанасы 9 декабрь көнне пирамида көңілашу үзәгендә үткәреләчәк. Айгүл Бәдретдинова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы.